Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда мен аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Қазір көретіндеріңіз. Елімізде 1 миллионнан астам қазақстандық несиесін уақытылы төлей алмай жүр. Қарызға белшесіне батқан азаматтардың келер айдан бастап банкроттыққа өтінімі қабылданбақ. Сенатта қолдау тапқан жаңа жүйенің жай-жапсарын мен Қапшат Мұхамеджан біліп келдім. Көктем келсе елдің көңілі бұзылады. Облыста қауіпті деңгейдегі қанша аумақты су шаю қаупі бар. Қар еріп, су тасып, мазасы кеткен көптің сөзін сәлден соң мен Мадина Оқас жеткіземін. Жел тұрмаса, шөптің басы қимылдамай. Бесіктен белі шықпаған баланың сабақта отырып ұятсыз видео көргені туралы айтылғаннан кейін мектептерде ақпараттық қауіпсіздікті бақылау күшейтілмек. Бұл оқушыларды тыйым салынған контенттерден қорғауда қаншалықты қауқарлы. Тақырыпты сәлден кейін мен Оразай Нұртайұлы тарқатып айтамын. Түркиядан келген Қазақстанды құтқарушыларға ақшалай сыйақы берілетін болды. Төтеншеліктерге бұл қаражат бейінді ведомстводан бөлінеді. Төтенше жағдайлар министрінің орынбасары Ибрагим Күлшімбаев қазір барлық маманның тізімі президент әкімшілігіне жіберілді дейді. Өмір Серікбекұлы бауырлас елде құтқару жұмыстарын жүргізген мамандармен тілдесті. Мирта есімді неміс овчаркасының құтқару кезінде біздің төтеншеліктерге көмектесіп жүргеніне 5 жыл болыпты. Ол Түркиядағы алапат зілзала салдарынан зардап шеккендерді алып шығуға мамандармен бірге аттанған. Іздестіру жұмыстарын жүргізгенде Мирта бір адамды тауып алыпты. Кинологтың айтуынша, ишшіл ит өзіміздің елде де көптеген құтқару операцияларына қатысқан. 2 жылдан кейін лайықты демалысқа шығады екен. Вот она сейчас выезжала. Мирта қазір 6,5 жаста, ал қызмет уақыты 8 жыл. Зейнетке шығуына аз уақыт қалды. Ол бізбен Қазақстанда талай құтқару жұмыстарын жүргізді. Табиғи апаттан зардап шеккендерді табуға көмектесті. Түркияда Мирта шеберлігін тағы бір мәрте дәлелдеді. Жақында отанға оралған құтқарушылар қирандылардың астынан тірі адамды тапқанда қуанышымызда шек болмады дейді. Ал жанымызға қатты батқаны үйіндіден марқұмдардың денесін алып шыққан сәт деп еске алады мамандар. Әсіресе кішкентай балалардың өлі табылғанын көргенде үн жорғалары қатты түсіп кетіпті. Біздің құтқарушылар Түркияның Газиантеп, Нұрдағы және Хатай қалаларында іздестіру жұмыстарын жүргізген. Біздің құтқарушылар іздестіру құтқару жұмыстарын жүргізу барысында барлық озық әдістемелер мен технологияларды пайдаланды. Яғни зардап шеккендерді техникалық іздеу аспаптарын заманауи құтқару жабдықтары мен инженерлік техниканы қолдана отырып жүргізді. Біздің алдымызға қойылған міндеттер қауіпсіздік техникаларын бұзбай толық көлемде орындалды. Біздің төтенше жағдайлар министрліктің құтқарушылары апат аймағында кәсіби батыл және нәтижелі әрекет етті. Бауырлас елге құтқару жұмыстарын жүргізу үшін мамандар іріктелмеген. Сапта ең алдымен 1999 жылы Түркиядағы жер сілкінісінің салдарын жоюға аттанғандар болды. Жақын арада оларға ақшалай сыйақы беріледі. Айта кетейін, ол қаражат министрліктің өз бюджетінен бөлініпті. Түркиядағы жер сілкінісі бастала салғанда тұрғындар баспалдаққа қарай жүгіріпті. Мамандардың айтуынша олай істеуге болмайды екен. Дүмпу кезінде үрейге бой алдырмай дұрыс шешім қабылдауыңызға 5-10 секунд уақытыңыз бар. Құтқарушылар үйдің ішіндегі қауіпсіз жер босаға, белағаш және ішкі бұрыш екенін айтады. Зілзала кезінде осындай жерге бірден келіп отыра қалу керек екен. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана. Тәжікстанда тағы да жер сілкінді. Магнитудасы 5-ке жеткен соңғы дүмпу бүгін сағат 14:01-де тіркелді. Жер сілкінісінің ошағы Алматыдан оңтүстік батысқа қарай 606 шақырым жерде орналасқан. Бұл туралы еліміздің төтенше жағдайлар министрлігіне қарасты сейсмикалық станциялар желісі хабарлады. Бұған дейін таңғы сағат 6:37-де Тәжікстанда 7 балдық жер сілкінісі болған еді. Жұртты дүрліктірген апат ғимараттардағы камераларға түсіп қалған. Әзірге қирандылар мен құрбандар туралы ақпарат жоқ. Бұл дүмпуді таңғы сағат 8-ден өте Алматы халқы да сезінді. Сондай ақ Жетісу облысының Алакөл маңында да жер сілкінген анықталды. Зілзала ошағы мегаполистен солтүстік шығысқа қарай 424 шақырым жерде орналасқан, магнитудасы 4,1 балдық дүмпу таңертең 8-дер шамасында тіркеліп отыр.
Алматыда сейсмаудит жүргізілет. Мұндай жоспарды мегаполис башысы Ерболат Досаев президент қабылдауында айтты. Мемлекет башысы қаланың сейсмикалық қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша ұсынылған шаралармен биылғы екінші жарты жылдықта сейсмаудит жүргізу жоспарын мақұлдады. Бұл шаһардағы нысандардың құжаттарын жаңартуға мүмкіндік береді, дейді Досаев. Бұдан бөлек Алматы әкімі Қасым Жомарт Тоқаевқа қаланың 2040 жылға дейінгі жаңа бас жоспарын әзірлеудің негізгі тәсілдері жөнінде баяндады. Оны дайындау барысында президенттің 2022 жылғы 16 қарашада Алматы жұртшылығымен кездесуінде айтқан тапсырмалары ескерілген екен. Сонымен қатар қаланың әлеуметтік экономикалық жағдайы туралы есеп берілді. Биыл қаңтар айында шаһардың қысқа мерзімді экономикалық индикаторы инвестициялық және іскерлік белсенділіктің өсуі есебінен 136,7%-ға дейін артты. Негізгі капиталға құйылған инвестиция көлемі 21,9%-ға ұлғайды. Экономиканың даму қарқынын сауда, көлік және өңдеуші өнеркәсіп салаларындағы өсім қамтамасыз етті, дейді Досаев. Өз кезегінде президент Қасым Жомарт Тоқаев нақты табыстың артуын қамтамасыз етуге және қаладағы экологиялық ахуалды жақсартуға бағытталған шараларды күшейту жөнінде тапсырма берді. Қазақстанда 1 миллионнан астам адам несиесін уақытылы төлей алмай жүр. Қарызға белшесінен батқан азаматтар 3-ші наурыздан бастап банкроттыққа өтініш бере алады. Бірақ төлем қабілетін қалпына келтіруге бағытталған мүмкіндікке борышкерлердің барлығы бірдей елге бермейді. Бұл туралы бүгін жоғары палата отырысында қаржы вице-министрі Ержан Біржанов айтты. Сонымен ай сайынғы нәпақасын несиеге беріп жүргендерге қандай көмек беріледі? Сенат қабырғасында көтерілген маңызды мәселелерді елордалық тілші Кәмшат Мұхамеджан айтады. Елде несие өтеу мерзімі бұзылған азаматтардың төлем қабілетін қалпына келтіру үшін келер айдан бастап банкроттыққа өтінім қабылданады. Қаржы вице-министрі Ержан Біржановтың сөзінше, қазір 1 миллион 180 мың қазақстандықтың өтелмеген қарызы бар. Олардың берешек сомасы 1 триллион 100 миллиард теңгеге жеткен. Десе де бұлардың барлығы банкроттыққа ілікпейді, деді министрлік өкілі. Банкроттықтың теріс салдары, біріншісі, ол 5 жылдың ішінде кредит алмайды. Екінші, 7 жылдың ішінде олар біздің реестрда тұрады, және де қайта банкроттыққа арыз бере алмайды. Үшіншіден, қаржылық мониторинг 3 жыл бой жүргізіледі. Жоғары палата бүгін елдегі тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселесіне қатысты заң жобасында қарастырды. Енді Қазақстанда пәтер саны аз үйлерді басқарудың жаңа тетігі енгізіледі. Бұрын қабылданған норма 4 жылдан бері толық іске асырылмаған, деді сенаторлар. Бұл ретте көпқабатты үйлерді күтіп баптау, халыққа қолайлы жағдай тудыру жайы назардан тыс қалып қойғанын жеткізді. Депутат Бауыржан Қанеевтің сөзінше, тұрғын үй тұрғындар алдында тұрған мәселе шаш етектен. 1436 көп пәтерлі тұрғын үй әлі күнге дейін басқарудың ешқандай түрін таңдаған жоқ. Осыған байланысты заңда қарапайым серіктестік құру кезінде пәтерлер саны бойынша осы пәтерге дейінгі шектеу көзделеді. Бұдан басқа республика бойынша шамамен 10211 аз пәтерлі үйлер бар. Бұндай үйлерде пәтерлердің саны аз болу себепті мүлік меншік иелерінің бірлестігіне немесе қарапайым серіктестікке өту тиімсіз. Ал депутат Зәкіржан Көзеевтің мінберде айтқан мәселесі ендігі бір айда басталатын көктемгі егіс науқанының жағдайына қатысты болды. Сенатор биылда дала диқандарын сапалы тұқым жағдайы алаңдатып отыр, деді. Сөзінше, Қазақстанда соңғы 5 жылда тұқым импорты бірнеше есеге өсіпті. Салдарынан елдегі тұқым өсіру саласы дағдарыс жағдайында қалып қалды. Барлық техника ескірген, онымен егіс алқабын сапалы өңдеуге мүмкіндік жоқтығын жеткізді. Осыдан барып еңбеккерлердің ала жаздайғы еңбегі еш кетіп, сапасыз тұқым шаруаларда сан соқтырып жатыр, деді депутат. Тұқым деген ол бірінші мәселе ғой. Ол біз не су берейік, оныңға гербицид берейік, бірақ тұқым жаман болса, ол нәтижесі болмайды. Тұқым жаман болса, сіз қаншама ақша ана жерге салып жіберсеңіз, оның нәтижесі болмайды. Мен ойлаймын, бұл болмайды. Бұны біз осы жерге тұқым алып келем деген адамдар, соны осы жерге алып кеп өндіріп, соның нәтижесін көрген соң, сол уақытта біз оныңға осы жерде пайдалануға болады, деп мен ойлаймын. Бұдан өзге жеке куәлігін жиі жоғалтатын қазақстандықтар үшін мемлекеттік бар сомасы өседі. Сондай-ақ кәмелетке толмағандарға берілетін паспорт бағасы арзандайды. Салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы заңға енгізілген өзгерістер сенат қабырғасында қолдау тапты. Кәмшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана.
Ақтөбеде жүздеген адам адал ақшасына сатып алған көліктерін өз игілігіне пайдалана алмай отыр. Себебі мүлік атышулы қаржы пирамидасына қатысты деп сотта заттай дәлел ретінде тұр. Қаржы пирамидасын ұйымдастырғандар тиісті жазасын алған, ал көліктердің қашан қайтарылатыны белгісіз. Темір тұлпар иелері мүлкін заңды түрде сатып алғандарын және оның алаяқтыққа қатысы барынан мүлдем хабарсыз болдық деп отыр. Мен-жайды өңірдегі әріптесім Райгүл Еншібай біліп қайтты. Қазір қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотта қаржы пирамидаларына қатысты іс бойынша апелляция қаралуда. Үкім жарияланғалы жарты жыл өтсе де алданған салымшылардың заттай дәлелдемелері және азаматтық талаптары әлі шешімін тапқан жоқ. Үш жылдан бері қаржы ұйымының құрбанына айналғандар заң бойынша сатып алған мүліктерін қайтара алмай жүрміз дейді. Сол кезде көліктің нарықтық сомасы 3,5 миллион болды. Олар маған ақшаның шұғыл қажет екенін біліп, 2 миллион 800 мың теңгеге ұсынды. Бірақ 2 апта ішінде ломбард жабылды, маған ешкім хабарласпады. Ал мен өз көлігімді сақтандыру арқылы таптым. Мен иесімін, бірақ ала алмай отырым. Өйткені ол айып тұраққа қойылды. Қазір Түркістан облысының бір ауылында. Дархан секілді қаржы пирамидасының Қазақстан бойынша 17 мың құрбаны бар. Әзірге сот 16 мың шағымды қанағаттандыру туралы шешім қабылдады. Бірақ мүліктің жаңа иелері мұнымен мүлдем келіспей отыр. Мәселен, Алексей Пупыкин көлікті 2 миллион теңгеге сатып алған. Бірақ мұндай жағдайға тап боламын деп ойламағанда екен. Формул 75 сом. Мүлікті алған кезде бәрі заңды түрде болды. Арнайы халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы рәсімделді. Яғни ломбард немесе басқа нәрсе туралы ештеңе айтылмады. 3 жылдан астам уақыт өтті. Біз өз мүлкімізді толықтай қолдана алмай келеміз. Тиімді депозит бойынша сот үкім шығарды. Енді көлікті бірінші иелеріне қайтару керек. Неге мен адал ақшама алған затымды қайтаруым керек? Айтуларынша өздері алаяқтардан зардап шегіп қалса да сот процесіне тек куәгер ретінде қатысып жүр. Көлікті танымал сайттардағы хабарландырудан көріпті. Бағасымен сапасы қызықтырған соң заң бойынша сатып алыпты. Тергеу сотталушылардан барлығы 54 мүлікті тәркіледі. Оның ішінде жеке үйлер, пәтерлер, автомобильдер бар. Судьба вещественных доказательств. Осы іс бойынша заттай дәлелдемелерді қолданыстағы заңнама нормаларына сәйкес бірінші сатыдағы сот шешті. Қазір үкім заңды күшіне енген жоқ және апелляциялық қарау сатысында. Тәркіленген көліктердің жайы не болатыны әзір белгісіз. Дау азаматтық сотта шешілуі қажет болған. Бірақ прокурорлар барлық мүлік бұрынғы иелеріне қайтарылуы керек деп отыр. Райгүл Еншібай, Жомарт Құдайбергенов, Алматы телеарнасы, Ақтөбе. Бүгінде бесіктен белі шықпай жатып анайы видео көретін балалар қатары жиілеген. Ата-ана тарапынан қадағалау болмағандықтан олар үшін тіпті тыйым салынған сайттарға да шектеу жоқ. Бұған дейін ақпарат беттерінде оқушылардың сабақ үстінде порнографиялық сипаттағы видео көргені туралы мәлімет тараған еді. Осыдан кейін прокуратура білім мекемелеріндегі ақпараттық қауіпсіздік мәселесін көтерді. Көп сайттардың бұғатталып жатқанын айтты. Әріптесім Оразай Нұртайлы жалғастырады. Еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін телефонға телмірген заманда таяқтың екі ұшы бар демекші. Интернеттің пайдасы да, зияны да көп. Ата-аналардың айтуынша мектеп жасындағылардың көбі соның жағымсыз тұсына әуес. Телефон алды, компьютер алды, 3-4 сағат бізді мазаламайды. Бізге рахат болды деп. Бірақ оның жаман жағы да бар. Енді неше түрлі сайттар бар балаларға жарамайтын. Менің 3 ұлым бар. Үшеуде телефон ұстайды. Телефон оларға берілген, интернет қосылған. Өйткен қазіргі таңда бұл заман талабы. Бірақ телефондарын үйде әкесі немесе мен бір мезгіл ақтарып, біз қадағалап отырамыз. Немесе қазіргі таңда атана бақылау деген жүйелер жұмыс жасайды, солай қосып қоюға да болады. Ал мектеп психологтары барлық атана баласының қолындағы телефонын бақылауға алса игі дейді. Әзірге көбі бұған аса мән бермей, оның қаншалықты қауіпті екенін түсінбей отырғанын айтады. Біз жақында ғана сараптама жасап көрдік. Анықталғандай 6 мен 11 сынып аралығында оқитын балалардың 27% смартфонға күніне 3-4 сағат арнайды. Мұның өзі олардың психикасына әсер етеді. Ойлау қабілетіне де зиян. Біз өз тарапымыздан балаларға да, ата-аналарға да ескертіп отырамыз. Жасыратыны жоқ, көбі мұны ескере бермейді. Ақпан айының ортасында ақпарат көздерінде оқушылардың сабақ үстінде анайы видео көріп жатқаны туралы мәлімет тарады. Бұған ресми жауап берген Алматы прокуратурасы тыйым салынған сайттарды бұғаттау бойынша органдардың қабылдап жатқан шараларына қарамастан, іс жүзінде күн сайын жаңалары құрылып жатқанын айтты. Прокурорлық қадағалау акция бойынша білім басқармасы арнайы бұйрық қабылдады. Ол бұйрық бойынша әдістемелік орталыққа
ғылыми әдістемелік орталыққа тапсырма берілді. Яғни олар өз тарапынан күнделікті мониторинг жүргізуге және де қара тізімді қалыптастыруға жүктелді. Настоящее время. Қазірдің өзінде 5000-нан астам сайт қара тізімге енді, бірақ біз физикалық тұрғыда үлгермей жатырмыз. Себебі біреуін бұғаттасаң, жаңасы пайда болып жатады, ал оны бірінші анықтау керек. Сондықтан бүгінде бұл іске басқаша бағытта кірісуді жоспарлап отырмыз. Бұдан былай мектептерге арнай орнатылған компьютерлер арқылы көптеген сілтемелерге өтуге шектеу қойылмақ. Бұл дегеніміз, оқушылар егерде экстремистік бағыттағы немесе анайы материалдардың сілтемесіне өтіп кететін болса, бірден бұғатталып отырады. Алайда бұл қазіргі таңда компьютерлерге ғана қатысты болып отыр. Ұялы телефоны бар оқушылар бұрынғыша емін-еркін интернетті ақтаралады. Мектептегі ақпараттық қауіпсіздікті бақылау мақсатында бүгінде сайттарды бұғаттау әзірге бір мектепте пилоттық режимде іске асырылып жатыр. Жауаптылар 42-ке қарай бұл тәртіпті Алматыдағы барлық білім ордасына енгізуді жоспарлап отыр. Десе де мамандар да, мектеп ұстаздары да балаларға ең әуелі тәрбиені ата-аналар беретінін айтады. Сондықтан олардың тарапынан қадағалау күшейсе дейді. Оразай Нұртайұлы, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Көктем келсе елдің көңілі бұзылады. Облыста қауіпті деңгейдегі қанша аумақты су шаю қаупі бар. Қар еріп, су тасып, мазасы кеткен көптің сөзін сәлден соң мен Мадина Оқас жеткізем. Алматыда қыз бүлдіршінге біріккен саусақтарда ашатын бірегей ота жасалды. Жалпы елімізде осындай патологиясы бар, қанша бала бар. Операция қалай өтті? Толығырақ мен Жадыр Омаржан тарқатамын. Жаңалықтарды жалғастырамыз. Ақтөбе облысында боран күшейіп, салдарынан тас жолда 11 көлік соқтығысты. Оқиға Самара-Шымкент тас жолының Маржанбұлақ ауылы маңында болған. Полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше адамдар дін аман. Болжам бойынша жүргізушілер ақтүтек боран кезінде қарыс қадам жерді де көрмей қалған. Тәртіп сақшылары дауыл туралы ескертуге қарамастан көптеген жүргізушілер ұзақ сапарларға шығады. Бұл тек өздеріне ғана емес, жол қозғалысының басқа мүшелеріне де қауіп төндіреді дейді. Қарлы боранның кесірінен аймақта 5 облыстық және 4 республикалық тас жол жабылды. Жағдайды полиция мен төтеншеліктер толық бақылауға алып, кезекшілікте ұйымдастыруда. Ал Алматы облысында қауіпті деңгейдегі 34 аумақты су басуы мүмкін. Алдын аламыз дегенмен әзірге амалы табылмаған мәселеден Жамбыл ауданының азаматтары да қиындық көріп отыр. Көшені шайып кеткен су тұрғындардың есік алдына шығар жолында бөгепті. Жылда қайталанар жайт қашан шешімін табады деген ел сөзін әріптесім Мадина Оқас тыңдап қайтты. Күн жылса өзге жұрт қуанады, ал біз тізеден су кешуге дайындаламыз дейді тұрғындар. Мұнда қойған бөгетке қарамастан таудан аққан су көшені түгел шайып кеткен. Онсыз да жоқ жолды судың басқаны былай тұрсын, қора қопсы үй жайды тіпті көгеріп кететін болды деп тұрғындар алаңдайды. Елдің алды бұл ауылға 2007-де келген. Содан бері жылда көргеніміз балшық, кешкеніміз су дейді. Ал 6 күн бұрын басталған тасқын әлі де тоқтай қоймапты. Тоқтаудан бұрын судың деңгейі көтеріліп, қар еріп, жағдай тіпті қиындай түскен. Келіп атқан құтқарушылар іштеңе жасай алмай отыр. Қолынан барынша келгенше жасап отыр, но все равно жердің тоңдығынан, наверное, алып келген жаңағы аппараттары қазалмайды да, и сонымен судың бәрі міне аяқтың астында өздеріңіз көріп тұрғандай осылай ағып жатыр. Жылда бұдан да зорғы проблема, қызыл су басып кетеді. Былтырдан бері мына жол салынып, кішкене болса да тұрғындарға жақсылық болды. А енді қалған жақтағы мына үйі батып кетті. Мына жақта мына жердегі үйіне су кіріп кетіп, қорасына дейін суға батып тұрған көше мынау. 50-ге жуық маман түрлі тәсіл істегенімен әзірге судың тоқтар түрі жоқ. Түстен кейін ағыны күшейетін тау суы үй алдын түгел алып кетті дейді тұрғын. Бір қораның өзінен 160 шелек су шығардым деген азаматша жаз келгенше жүзіп жүреміз бе деп налиды. Мынау не сұмдық, мынау енді үйдің алды деген жылда осы мен Венецияда тұрып жатырмын ба, или қайда тұрып жатқанын өзім де түсінбей қалдым ше. Тасып келіп тоқтап тұрған су қазір көшедегі қозғалысты тежеген. Төтеншеліктер оқиға орнында жұмыс істеп жатқанымен мәселені толыққанды шешу әзірге мүмкін болмай тұр. Көбінесе арық каналдар қарастырылмаған. Сол себепті тұрғын үйге бармау үшін көше бойымен суды еңіске қартай, өзен жүйесіне қартай бұру жұмыстар жүргізілуде. Ол арычный есет істеуге болады. Біз жалпы осы ауылдық округте 3 ауылға ПСД-сына жаңағы ақша сұрап отырмыз. Ол ПСД-сына 30 миллиондай қаражат есептеп берген, соған жаңағы бюджеттік сұраныс беріп қойдық.
сұранысты әлі жергілікті мәслихат қарауын алады, кейіннен шешім шығып жұмыс атқарылады. Ал облыста осындай 34 аумақты су басу қаупі бар. Қазір олардың жетеуінде тиісті жұмыс істелді. Айтарлықтай қорқыныш жоқ дейді төтеншеліктер. Мадина Оқас, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Алматыда Ақсай балалар ауруханасында көбелек синдромына шалдыққан қос бүлдіршінге бірегей ота жасалды. Тұқым қуалайтын ауру кесірінен олардың саусақтары жабысып қалған. Осыған дейін науқастар ота жасату үшін Ресейге баруға мәжбүр еді. Бүгін елімізде алғаш рет отандық мамандардың қатысуымен операция мегаполисте жасалды. Қазақстанда қанша бала ерекше отаға зәру? Тақырып тәріптесім Жадыра Омаржан тарқатады. Қазақстанда алғаш рет синдактилен емдейтін бірегей ота жасалды. Бұл синдром біріккен саусақ дегенді білдіреді. Бүгін отандық мамандар Ресейден келген әріптестерімен бірге қос бүлдіршінің патологиясын жоюға көмектеспек. Бұл Света Балтабаеваның 4-ші баласы. Дәрігерлер ұлына сирек кездесетін тұқым қуалайтын көбелек синдромы деген диагноз қойған. Шыр етіп дүние есігін ашқан сәтте 12 мүшесі сау бала болды дейді ана. Кейін бір айдан кейін шақалақтың үстіне көпіршіктер шығып кеткен. Ол ашық жараға айналып, бір жылдан соң ұлының саусақтары бір-біріне жабыса бастаған. 6 жылдан бері көп балалы ана баласының өмірі үшін күресіп келеді. Өйткені терісі тым нәзік, оған күтім қажет. Күзде дейді ғой, сол шығып мына бармақтарым екі ақырындап былай осылай басталды, жабысып тырнақтар түсті. Бала қазір 6 жаста, жағдай өте ауыр десем де болады енді. Біз күнделікті осылай күніге 2 рет маздарын жағамыз, врачтар атсалысып жатыр барлығы. Операция сәтті өтсе екен. Жалпы елімізде осындай диагноз қойылған 108 науқас бар. Оның 63-і 18 жасқа толмаған балалар. Дәрігерлер жағдайы қиын бесеуіне міндетті түрде ота жасауға жетті. Осы уақытқа дейін Ақсай балалар ауруханасының ортопедтері бір баланы Ресейге апарып операция жасатып қайтқан. Енді міне кемінде 2,5 сағатқа созылатын күрделі отаны отандық дәрігерлер де жасай бастады. Келешекте бұл балалардың осы жара болғандан кейін, көп жара пайда болғандан кейін қолдары, саусақтары бәрі бір-біріне қосылып қалады. Өз қолымен жұмыс әрекет жасала алмайды. Сол себептен бұл екі қолымен қасық или болмаса стакан ұстауға қажет болады. Біздің осы отаның мақсаты сол балалардың аяқтарын ашып беруге тырысамыз. Көршелден Алматыға 2 хирург ортопед және анестезиолог реаниматолог мамандары көмекке келген. Өйткені ауыр отаны жасауда біліктілік аса маңызды. Бұл күрделі патологиялардың бірі деген дәрігерлер саусақтарды толық ашу үшін бірнеше отаға жеттейді. Енді қос бүлдіршінді 6 айдан соң тағы операция күтіп тұр. Такой серьезный теме, как лечение пациентов с болезненным эпидермолизмом. Жерге аяғы шалынып құлап қалған балаларды тұрғыза саламыз ғой. Ал бұл генетикалық ауруға шалдыққан бүлдіршіндерді қаттырақ ұстауға болмайды. Өйткені терісі сыпырылып түсіп қалады. Ал одан соң олардың денесі қатты ауырады, қансырайды. Осындай науқастарды отаға аларда жүйелі түрде дайындаймыз. Алдымен баланың аузына демалатын түтікше орналастырамыз. Өйткені ерін терісі зақымдалғандықтан олар аузын аша алмайды. Тағы бір күрделі түсі саусақ бөлінген кезде тігу үшін өз денесінің таза бөлігінен тері аламыз. Оны да кесіп алу қиындық тудырады. Ресейлік мамандарды шақыртуға көбелек балаларды қолдайтын қоғамдық қордың көмегі тиген. Балалар үшін ота тегін жасалды. Айта кетейік, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше әлем халқының шамамен 7% сирек кездесетін генетикалық ауруларға шалдыққан. Жадыра Омаржан, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Депутаттар сайлауына түсіп жатқан кандидаттар ең алдымен қара халықтың жағдайын ойлауы тиіс. Осылай деген жазушы Қуандық Түменбай саяси науқанның маңызына тоқталды. Ол елде келе жатқан сайлау әділ және тәуелсіз республикамыздың заңына сай өтеді деген үмітте. Менімше сайлаудың орындығында мынау заңгерлер, экономистер отыру керек сияқты. Олар енді заң шығаратын орган ғой. Заң жақсы білу керек. Экономиканы білу керек. Ақын Қасымхан Бегманов қоғамға халық сөзін сөйлейтін білікті адамдар керек дейді. Сөзінше сайланатын халық қалауларының ел ішіндегі жағдаймен толық таныс болғаны жөн. Сонда ғана саяси науқан нәтижесін береді деген ойда. Парламентке баратын азаматтарымыз ұлтқа қызмет етемін деп бару керек. Баяғы бос сөздің заманы өткен. Кімнің қолында не келетінін халық біледі қазір. Барлығы айтып отыр. Сондықтан халықты осы бір кісідей осы сайлауды өткізуге шақырамын.
Осымен бүгін келіп түскен ақпар легі тәмәм. Біз өздеріңізбен қоштасамыз. Амандықта жүздескенше.